студенттер. Мен Активсервис колледжі. Активсервис колледжінің өндірістік оқыту шебері Назарбаева Гүлсана Насимқызы. Бүгін біздер тәжірибелік сабақ өткізгелі отырмыз. Тәжірибелік сабақтың тақырыбы қабаттама қамырдан дайындалатын дайындалу түрі және одан дайындалатын тағамдар туралы айтып өтеміз. Сабағымыздың мақсаты, яғни біздер сол қамыр туралы, қабаттама қамыр туралы білу, балалардың білім алуын тиянақты өткізу, және сабағымызды бастамастан бұрын, балалар тәжірибелік сабағымызды бастамастан бұрын, біздер техникалық қауіпсіздігін білуіміз керек. Яғни техникалық қауіпсіздік ережелерін сақтауымыз керек. Бүгін біздер пешпен жұмыс жасаймыз. Сондықтан біздің пешіміздің бірінші міндетті түрде пешіміздің қасындағы төсеме, яғни резеңке төсеме болу керек. Одан кейін топ қалай қосылды, оны бақылап қарап алуымыз керек. Және сонымен қоса біздер тазалықты сақтауымыз керек. Ал енді балалар, бүгін біздер қабаттама қамырды дайындау технологиясын көреміз. Біздің алдымен, яғни қабаттама қамырды дайындау үшін бізге қандай шикізаттар керек. Яғни оған бірінші ұн қажет, 600 грамм жұмыртқа керек, бір жұмыртқа, одан кейін май керек, сары май, тұз, лимон қышқылы, кунжут керек. Самса, бүгін біздер дайындайтынымыз самса, сондықтан бізге фарш керек, яғни сиыр еті, тартылған сиыр еті қажет. Одан кейін бізге су қажет болады. Яғни балалар, енді біз сабағымызды бастаймыз. Бірінші біздер қамырымызды илеп алуымыз керек. Қамырды илеу үшін біздерге бүгін біздер, яғни қабаттама қамырдың күрделі түрін көрсеткелі тұрмын сіздерге. Ең бірінші біздер ұнымызға бірінші дайындап алуымыз керек. Жұмыртқамызды салып, қамыр илейтін су дайындауымыз керек. Сондықтан жұмыртқамызды саламыз. Жұмыртқамызды езіп алып, оған кішкене, яғни шымшым біздер тұз қосамыз. Шымшым тұз, шымшым лимон қышқылын қосамыз. Барлығын араластырып, 200 грамм су құямыз. Суды дайындап, осы сумен, яғни қамыр илейміз. Қамырымызды илеп, қамырымыз жұмсақ болу керек. Қамырымызды илеп болды. Біздің қамырымыз жұмсақ болу керек. Енді осы қамырды алып, қағазға орап, яғни қағазға орап, холодильникке мұздай жерге 30-40 минутқа қоямыз. Біздің қамырымызға 40 минут болды. Тоңазытқыштан алып келді. Енді кішкене ұнды сеуіп, тықтайдың үстіне 40 минут қойылған қамырымызды алып, қамырымызды алып, кішкене жазамыз оны. Енді біздер
майымызды саламыз. Майымызды салып, кішкене майымыз үй бөлмесіндегі температурада болу керек. Осы майды салып, енді қамырымызды бүктейміз. Яғни конверт тәрізді қылып, бүктеп қамырымызды. Қамырымызды бүктеп, майымызды бір келкі қалыпта оралған қамырдың ішінде кішкене жазамыз. Яғни біздің ішіндегі майымыз бір келкі барлық жеріне бару керек. Май салынған қамырымызды тағы да алып, 40 минутқа тоңазытқышқа тағы да қоямыз. Осындай үдеріс бізге 3 рет қайталанады. Қамырымыз дайын болды. Енді біздер самса жасауға кірісеміз. Қамырымызды алып, керекті бөліп аламыз. Қамырымызды қалыңдығы 1-2 сантиметр етіп жазамыз. Нанымызды жазып болдық. Енді оны арнайы формамен ойып, енді ішіне тартылған еттен жуа қосылған, тұз бұрышы қосылған фаршты салып, самсаны формаға келтіреміз. Үш бұрышты етіп, қамырымызды бір-біріне жабыстырып, бір қалыпты форма жасаймыз. Енді келесі тавамызды сулаймыз. Тавамызды сулап, үстіне формаға келтірілген самсаларымызды қоямыз. Самсамызды әдемілеп пісіруге дайындап, енді келесі жұмыртқаны жарып, лизон дайындаймыз. Лизонды не үшін дайындаймыз? Оны біздер қазір самсаның үстіне жағып, пешке салардан бұрын жұмыртқаны жағып, үстіне күнжуіт себеміз. Толығымен самсаның үстін лизондап, яғни бұл қызарып әдемі пісу үшін, самсамыз әдемі болып шығу үшін күнжу себеміз. Самсамыз дәмдірек болады. Ыстық пешімізді қосамыз. Пешті біздер 40-45 минутқа қойып, температурасын 180-200 градусқа қоямыз да, самсамызды пешке салып пісіреміз. 40 минуттан кейін самсамызды аламыз. Мінекей балалар, самсамыз дайын болды. Енді мен сіздерден кері байланыс күтем. Осы көргендеріңізді пісіріп, маған көрсетіп жібересіздер.